Арнаста 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санғызы. Бұл алғашқы 6 айда елімізде 44,7 миллион тонна мұнай және 30,1 миллиард текше метр газ өндірілді. Бұл жөнінде бүгін мемлекет башысының қабылдауында болған энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиев айтты. Ведомство башысы президентке елдегі отын энергетика кешенінің бұлғы бірінші жарты жылдықтағы дамуы жайын мәлімдеді. Кездесуде Алмас Адам Сатқалиев электр қуатын өндіру көлемі 60,4 миллиард киловатт-сағатқа жеткенін де айтты. Оның сөзінше тұтынушыларды электр қуатымен және жылумен тұрақты қамтамасыз етуге бағытталған ірі инвестициялық жобаларды іске асыру жоспарланған. Кездесу соңында мемлекет басшысы жылыту маусымына дайындық бойынша тиісті жұмыстарды жүргізуді және ішкі нарықты мұнай өнімдерімен қамтамасыз етуді тапсырды. Тұрғындардың әл-ауқатын жақсарту критерии бойынша әкімдердің нақты жұмысына KPI енгізу қажет. Үкімет басшысы Олжас Бектенов осындай тапсырма берді. Елімізде өмір сүру сапасын жақсарту жөнінде кеңес өткізген премьер-министр әкімдердің жұмысы жіті назарда болатынын айтты. Бұл туралы үкіметтің баспасөз қызметі хабарлады. Кеңесте отбасының цифрлық картасын одан әрі жетілдіру мәселелері қаралып, әлеуметтік әмиян мектепке дейінгі ұйымдарды ваучерлік қаржыландыру жобалары көрсетілді. Бүгінде отбасының цифрлық картасының қазіргі нәтижелерін Біріккен ұлттар ұйымы мен жетекші халықаралық институттар оң бағалаған. Сонымен қатар үкімет басшысы өңір әкімдеріне орталық мемлекеттік органдармен бірлесіп әр отбасымен жеке жұмыс жүргізуді, әрі дағдары және шұғыл санаттардағы жанұяларды жыл соңына дейін 31,2 мың отбасына дейін қысқартуды тапсырды. Мы абстрактно очень. Еліміздегі өмір сапасын жақсарту мемлекет басшысының алдымызға қойған міндеттерінің бірі. Мемлекеттік қолдау шаралары жұмыс істеп жатыр. Қажетті қаражатты да бөледі. Біз әкімдердің адамдардың әл-ауқатын жақсартуға қосқан үлесін нақты бағалау критерийіне көшеміз. Индикаторлардың орындалу мониторингі тұрақты болады. Онлайн режимде динамиканы көріп, қорытынды жасаймыз. Алакөлде құлаған ұшақ азаматтық әуе кемелерінің мемлекеттік тізімінде тіркелмеген, тиісінше оның ұшуға жарамды деген сертификаты болмаған. Бұл жөнінде азаматтық авиация комитеті мәлімдеді. Оған қоса әуе кемесін басқарған ұшқыштың арнайы куәлігі де болмаған. Қазір бұл оқыс оқиғаны құқық қорғау органдары тергеп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 4 күн бұрын Жетісу облысының Ақши ауылы маңында алакөлге шағын ұшақ құлаған болатын. Салдарынан 2 адам зардап шекті. Алакөлде орналған жайт бойынша, ол жердегі ұшақ республикалық реестрда жоқ, қазір осы мәселелер қаралып жатыр. Ұшақтармен қатысты жайт орналса, арнайы комиссия құрылады да, сол комиссия құрылғаннан бастап, арнайы мамандар сол жерге жіберіледі. Және де сол жаңағы орналған оқиғаны зерттеумен айналысады. Бұл жерде заң аясында, жалпы сол зерттеу жұмыстарына кететін уақыт айтатын болсақ, ол 3 айдан 1 немесе 2 жылға дейін созылуы мүмкін. Қызылордада жеке тұрғын үйде газ баллоны жарылды. Сол сәтте үйдің ішінде 4 жасөспірім болған. Қазір барлығы түрлі деңгейдегі күйік шалу жарақатымен балалар ауруханасының жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің айтуынша олардың өміріне қауіп жоқ. Әл-Фараби шағын ауданында болған оқыс оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің арнайы зерттеу мамандары мән-жайды анықтау үстінде. Әрқайсынікі әртүрлі. Бүрінікі 60. 70, 70, 70, 70, сол сияқты әртүрлі не болып тұр. Бұл жерде площадь көлемі күйген кезде перевязь жасау барысында анықталады, есептеледі бәрі. Әрқайсынікі енді 4 баланікі, енді 4 үйде 4 түрлі, бірақ енді әсіресе бас аймақтары қатты күйген. Бұл енді ол жалынан күйген, енді жаңа газдан олар қатты тереңде болады. Бір жасөспірім 2009 жылы, 3 жасөспірім 2010 жылғы 9 сыныптың Қармақшы ауданы Ақжар ауылдық округінің оқушылары. Бұнда енді анықтау барысында нақтыланып жатқаны қазіргі таңда тергеу амалдарының барысында. Қызылорда қаласына осында суға түсуге келген 4 оқушы ата-аналарынсыз сұранған, сол осында суға келіп осы жақ пәтерге орналасу барысында осындай жағдай болып тұр.
Жыл басынан бері елімізде 10 мыңнан астам жол көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 981 адам қайтыс болған, ал 12 мыңнан астам адам жарақат алған. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше жыл сайын кем дегенде 2 мың адам жол апатынан көз жұмады. Бұл тұста ведомство жолдағы тәртіптің төмендігін алға тартады. Жүргізушілер тиісті ережелерді ескермей, оны жүйелі түрде өрескел бұзады екен. Мәселен, биылғы жарты жылдың өзінде жол ережесін сақтамаудың 6 миллионға жоқ дерегі тіркелген. Оның ішінде 200 мыңнан астам жаяу жүргіншіге айыппұл салыныпты. 12 мыңнан астам азамат рөлде мас күйінде ұсталса, қарсы жолаққа шыққандардың саны 5 мыңға жеткен. Соттың шешімімен 14 мыңға жоқ жүргізуші автокөлік басқару құқығынан айырылды. Ал 12 мыңнан астам құқық бұзушы әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері жол апатынан 16 адам қаза тапты. Оның басым бөлігі трассада болған. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, жүргізушілер көбіне жылдамдықты асырып, ескерту белгілеріне мән бермейді. Сондықтан олар қираған көліктерді тиеп, республикалық Жезқазған-Петропавл тас жолымен жүріп өтті. Осылайша тәртіп сақшылары көпшіліктің назарын аударып, жүргізушілерге ой салды. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, өңірде қайғылы жағдаймен аяқталған көлік апаттары әлі де азаймай тұр. За 6 месяцев текущего года осы жылдың 6 айында облыс бойынша 176 жол апаты болып, 244 адам түрлі дене жарақаттарын алды. Бүгінгі акция арқылы жүргізушілерді жол ережесін сақтауға шақырамыз. Әсіресе тас жолдың бойында жылдамдықты асырмай мұқият болған жөн. Мопед ірі қалаларда кептелістен құтқаратын көлік, алайда оны тізгіндегендер көбіне жылдамдықты арттырып, бағдаршамға бағынбайды. Кезе тіпті қарсы бағытқа шығып кетеді. Мәселен, биыл мопед мінген 500-ден астам адам жол апатына ұшырап, салдарынан 27 тұрғын қайтыс болған. 31 мың азамат небәрі жарты жылда жол ережесін бұзып отыр. Ал былтыр қос дөңгелектіні басқарғандардың қатысуымен 750 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 39 адам көз жұмыпты. Статистика көңіл көншітпейді. Еске салсақ, мопедтерді мемлекеттік тіркеуге алу туралы заңның жобасы мәжілісте қаралып, сенатқа өткен еді. Құжат күзде қаралып, қайта талқылануы мүмкін. Онда азаматтарға тиісті санаттағы жүргізуші куәлігін беру мәселесі де пысықталуы ықтимал. Жапонияда спирттік ішімдік ішіп, көлік жүргізгендерге ғана емес, оны біле тұра үнсіз қалғандарға да қатаң жаза қолданылады. Соның нәтижесінде осындай жүргізушілердің кінәсінен болатын жол апаттары азайған. Ал Сингапурде мас күйінде көлік басқарғандар 20 мың доллар айыппұл арқалауы мүмкін. Ал Финляндияда жол ережесін бұзғандарға қарастырылған айыппұл мөлшері адамның дәулетіне қарай белгіленеді. Алдағы топтамаға назар аударайық. Финляндияда жол ережесін бұзғандар үшін айыппұл мөлшері оқиғаның ауырлығына ғана емес, рөлде отырған адамның табысына қарай белгіленеді. Тиісінше ауқатты адамдар ереже бұзса, мемлекеттік қазынаға өзге жүргізушілерден көп ақша төлейді. Мысалы, 2004 жылы елдегі ірі кәсіпкердің ұлы көлікпен Хельсинки орталығында сағатына 80 шақырым жылдамдықпен жүріп өтіп, межені 2 есе асырған үшін 170 мың евро айыппұл арқалаған. Ал Жапонияда мас күйінде рөлге отырғандар үшін жаза қатаң, ереже бұзғандарға ірі көлемдегі айыппұл қарастырылған. Бұдан бөлек оқудан не жұмыстан шығып кетуі де ғажап емес. 6 айдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бір айта кетерлігі, мұнда мас жүргізушіні тоқтатпай, жанында отырған жолаушылар да жазаға тартылады. Ал рөлге отыратынын білсе, бармендерге жүргізушіге ішімдік сатуға тыйым салынады. Тиісті талапты елемегендер лицензиясынан айырылуы мүмкін. Осындай қатаң шаралардың нәтижесінде күншығыс елінде жол көлік апатына байланысты кісі өлімі бірнеше жыл қатарынан азайып келеді. 2022 жылы 100 мың тұрғынға шаққанда 2,8 қайғылы оқиғадан келген. Бұл әлемдегі ең төмен көрсеткіштің бірі. Сингапур мас күйінде көлік тізгіндегендер үшін ірі көлемдегі жаза қарастырылған елдердің қатарына жатады. Мұнда алғаш рет ереже бұзған жүргізуші 10 мың долларға дейін арқалап, бір жылға дейін бас бостандығынан айырылу ықтимал. Бұл екі жаза қатар қолданылатын кездерде болады. Бұдан бөлек кемі 2 жылға көлік жүргізу құқығынан айырылады. Рөлге мас күйінде екінші рет отырса, онда жүргізуші міндетті түрде түрмеге қамалады. Ал айыппұл мөлшері 20 мың долларға дейін жетуі мүмкін. Жолаушылар вагондарында тазалық талаптарын сақтамаған клинингтік компанияларға айыппұл салынды. Қазақстан теміржолы мамандары Павлодар, Қарағанды, Петропавл, Көкшетау, Қостанай бағыттарына жүретін пойыздарды тексерді. Тіпті Астанадан қатынайтын вагондарда тазалықтың тиісті деңгейде сақталмайтындығы анықталды. Бақылау жоқ, қызметкерлердің біліктілігі жеткіліксіз, сондай-ақ құжаттар бұрмаланған. Тексерістің нәтижесінде жолаушылар тасымалы компаниясының солтүстік филиалы басшылығына әкімшілік жаза тағайындалды. Алдағы уақытта кемшіліктердің орны толтырылмаса, келісімшарт бұзылады.
Әтегетей қазаматтар вагондардағы тазалықтың сапасына көңілі толмаса, жолаушылар тасымалы Инстаграм парақшасына немесе WhatsApp желісіндегі арнайы нөмірге шағым түсіруіне болады. Шымкентте 20 адамды қарақұрт шаққан улы зиянкестен зардап шеккен 5 адам гипербарикалық оксигенация орталығының жансақтау бөлімінде емделіп аман қалды. Дәрігерлер олардың уақытылы медициналық көмекке жүгінбегенін айтады. Ал қалған науқастардың денсаулығына қауіп жоқ. Стационарлық емдомнан соң үйлеріне шығарылып амбулаториялық бақылауға алынған. Қауіпті қарақұрт әсіресе құрылыс алаңында қаптаған. Сонымен қатар қоражайлар мен сыз тартқан жерде көп кездесіп жатыр. Сондықтан мамандар тамыз айының соңына дейін улы жәндіктердің белсенді болатын ескертіп, аса сақ болуға шақырады. Тамыздың аяғына дейін мүмкін әлі де шағатын адамдар келіп түсуі мүмкін. Біз былтырғы жылды 23 жылды 17 деген санмен жабатын болсақ, биыл сол 20-ға асты. Оны біз басты себептерін, байланыстыратын себептеріміз құрылысы өте көп. Жалпы қарақұрт кәдімгі кең далаларда, ашық алаңдарда жүреді. Жамбыл облысында гидротехник инженерлер тапшы, себебі жалақысы аз, әрі жұмыс орны табылмайтын мамандыққа жастардың барғысы жоқ. Су маманына сұраныстың төмендегені сонша, кейінгі жылдары оқу орындарына бөлінетін гранттар игерілмей қалуда, дейді мамандар. Гидрологтардың мәртебесін көтеру үшін қандай шаралар қабылданып жатыр? Мерей Байетті оқытырады. Былтыр Жамбыл облысын қуаңшылық жайлап шаруалар 4 миллиард теңгеге шығынға батқан еді. Ал биыл ел аумағының 60% су шайып кетті. Бұл жағдайлар саланың қаншалықты маңызды екенін көрсетіп берді. Себебі бұның бәрін алдын алатын гидрологтар тапшы. Маман даярлайтын кадр жоқ. Подготовка өте слабая, потому что кадрлар қанша жылдан бері дайындалмаған ғой дұрыстап. И әшейін поверхностный ғой, баяғы преподаватель состав жоқ болғаннан кейін подготовка өте слабая. Наука да слабый болып кетті, наукаға ашқандай қаржы болмағаны кейін олар да не развивается. Өңірде 560 гидротехникалық құрылым болса, соның 40% тозған, ал оны жөндеп қайта салатын гидротехниктер жоқтың қасы. Соның кесірінен су тасқынын болжау мүмкін болмай отыр, дейді ғалымдар. Мысалы, соңғы 2-3 айда үш ауданның халқы көлбеу ағыннан зардап шекті. Қазір көлбеу сулардан қай жерден қалай келетінін, қайтып шығатынын, қалайша қайсы объекттерге жетіп баратынын анықтай алмай отырмыз. Сонда істейтін, біздерді жобалайтын маман жоқ. Мамандыққа қызығушылықтың бәсеңдегенін оқу ордасының басшылығы да мойындайды. Аймақта су мамандықтарына жылына 250-ге жоқ грант бөлінсе, соның тек 30% игеріледі. Бұған жұмыс орындарының аздығы, еңбекақының төмендігі мен әлеуметтік пакеттің болмауы себеп. Проблеманы жаңадан құрылған Қазақ ұлттық су шаруашылығы және ирригация университеті шешуі тиіс. Талапкер оған түсу үшін 50 балл алса жеткілікті. Одан қалды мамандық дипломмен ауылға бағдарламасының тізіміне енді. Бұл жас маманға ақшылай көмек пен баспана алуға мүмкіндік береді. Қазсушар сол жерде жаңадан шешім бойынша жаңадан келген жас маманға 100 МРП не береткен, подъем не береткен. Еңбек ақысының көлемі 240-тан жоғары болып отыр. Ондай жағдай болған емес. 80-90, 130 максимум болатын. Қазір соны көтеріп отыр. Мен ойлаймын, егер еңбек ақысын көтерсе, әлеуметтік пакет жағдайы жасалса, бізге студенттер өздері ақ келеді. Қазақ су шаруашылығы және ирригация университетіне биыл 245 грант бөлініп отыр. Студенттер санын 4000-ға жеткізу жоспарланған. Кафедра саны да 2 есеге артпақ. Бастысы енді болашақ су маманы оқуды аяқтаған соң 370 мың теңге көлемінде бір реттік қаржылық қолдауға ие болады. Оған қоса үкіметте сала мамандарына төмен пайызбен баспана беруді де қолға алып жатыр, дейді оқу ордасының басшылығы. Мерей Байет, Елдар Байділда, Тараз, 24 кезі. Жетісу облысындағы Қорғас кеден бекетіне әуежай салу қарастырылуда. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен 3-ші Қазақстан Сауд Арабиясы іскерлік кеңесінде айтылды. Жаңа жобаға араб елінен 2,5 миллиард доллар инвестиция тартылмақ. Мұндағы мақсат екі ел арасындағы сауда-саттық көлемін арттыру. Ол үшін әуежолы арқылы тікелей логистика жасалады. Кеңеске Сауд Арабиясынан 50-ден аса және елімізден 10-нан аса кәсіпкер қатысып, өзара сауда көздерін қарастырды. Арабтар Алматы қаласының туристік әлеуетін арттыруға да қызығушылық білдірді. Айта кетейік, Қазақстан Сауд Арабиясы іскерлік кеңесінің алғашқы жиыны былтыр Астанада өтті. Екінші кеңес Эр-Рияд қаласында болды. Нәтижесінде Қазақстандық IT-хаб ашылды. Ал әуежай салынатын болса, тауар тасымалы жылдамдайды. Өйткені бұл логистикалық проблемаларға байланысты.
өйткені бізге тауарларды Сауд Арабиясының нарығына жеткізу немесе Сауд Арабиясынан бері жеткізу өте қиындау болып тұр. Бірақ сол мәселелерді шешу үшін бүгін келісімдер келіп жатырмыз. Ол мына Сауд Арабиясы мен Қазақстан арасында тікелей авиа арқылы жүк тасымалдау. Жақында бізде Эр-Рияд қаласында Әл-Фараби инновациялық хаб ашылды. IT саласындағы компанияларға жаңа технологиялармен қолдау көрсетеді. Біздің кәсіпкерлер жасыл энергия, ауыл шаруашылығы, туризм, геология саласына қызығушылық танытып отыр. Бұдан басқа инвестиция салатын, сауданы арттыратын секторларды іздестіріп жатырмыз. Биылғы жылдың бірінші жарты жылдығында құтқарушылар 70 мыңға жуық азаматты түрлі төтенше жағдайдан құтқарды. 42 мыңнан астам жедел әрі шұғыл сапар жасады. Айта кету керек, биыл еліміздің 12 өңірін су басып, халықты біраз әбігерге салған болатын. Тасқынның салдарынан 11 мыңнан астам тұрғын үй су астында қалса, автожолдардың 150 учаскесін су шайып, 11 көпір қирады. Табиғи апат салдарынан құтқарушылар 120 мыңнан астам адамды, оның ішінде 45 мың баланы эвакуациялады. Биыл Жезқазған мен Жошыхан тарихи мәдени кешенін байланыстыратын жолдың біраз бөлігі ашылады. Ауқымды жоба 2 жыл бұрын басталған еді. Ол үшін республикалық бюджеттен жалпы 10 миллиард 200 миллион теңге бағытталған. Қазір Қарагенгір өзенінің үстінен өтетін автокөлік көпірі салынып жатыр. Су өткізгіш құбырлары қойылып, асфальт төселеді. Ұзындығы 20 шақырым болатын жол келесі жылы қолданысқа беріледі. Бұл туралы облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшысының орынбасары Ерлан Төсіпов мәлімдеді. Онда 5 шақырым асфальт бетон салынды. Қазір үлкен көпірді істеп жатыр. Оның ұзындығы 166 метр үлкен болсын деп саналады бізде. Осы жол келесі жылы аяқтаймыз деп отырмыз. Алматы қаласында жастарға арналған ипотекалық тұрғын үй бағдарламасына өтініш қабылдау басталды. Оған қатысу үшін бүгіннен бастап 7 тамызға дейін Алматы жастары 2024 KZ сайтына кіріп, электрондық цифрлық қолтаңба арқылы өтініш білдіру керек. Шарттары: қатысушы Қазақстан азаматы, жасы 35-ке толмаған, өзінің және егер отбасылы болса, жұбайының меншігінде тұрғын үй болмауы керек. Денсаулық сақтау, білім беру, мәдениет, спорт, әлеуметтік құқық қорғау және өзге салаларда жұмыс істейтін азаматтар осы ипотекалық баспанадан үмітті бола алады. Қатысушының соңғы 6 айдағы жұмыс өтілімі мен зейнетақы аударымдары ескеріледі. Қарыз 18 миллион теңгеге дейін 5% мөлшерлемемен 10% көлеміндегі бастапқы жарнамен беріледі. Биыл Алматы қаласында осы бағдарлама арқылы 1200 адам баспаналы болады деп жоспарланып отыр. Биыл 104 мыңнан астам талапкер грант конкурсына қатысуға өтініш берді. Үміткерлердің басым бөлігі Алматыдағы оқу орындарын таңдаған. Ол жаққа 42 мың бала өтініш берді. 22 мың адам Астананы таңдаса, 6,5 мың адам Шымкент университеттерінде оқуға ниетті. Өтініштердің көпшілігі педагогикалық ғылымдар, инженерлік өңдеу және құрылыс салалары және ақпараттық коммуникациялық технологиялар сияқты бағыттарға берілді. Бір гранттық орынға ең үлкен конкурс сәргерлері, дипломаттар, мұғалімдер және психологтар арасында. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрлігі хабарлады. Биыл бакалавриатқа түсу үшін 79 мыңға жуық грант бөлінді, соның ішінде инженерлік және техникалық бағыттарға грант басым. Бұдан бөлек, биыл алғаш рет ішінара оқу ақысы бар сараланған гранттар енгізілді. Педагогикалық ғылымдар және әлеуметтік ғылымдар, журналистика және ақпарат бағыттары бойынша 150 сараланған гранттан бөлінген. Сондай-ақ серпін бағдарламасымен түсушілерге 3903 грант бөлінген. Грант егерлерінің тізімі ғылым және жоғары білім министрлігінің сайтында және Telegram арнасында 10 тамызға дейін жарияланады. Ал жоғары оқу орындарына қабылдау 25 тамызда аяқталады. Екі жылға дейін жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында елімізде 740 мың оқушыны қамтитын жаңа форматтағы 369 мектеп салынады. Бұл туралы бүгін премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярдың төрағалығымен өткен кеңесте айтылды. Қазіргі уақытта 217 мектептің құрылысы басталып кетті. Оқу жылына дейін 21, қыркүйекте 18, қазан айында 58, жыл соңына дейін 112 мектеп пайдалануға беріледі деп күтілуде. Сонымен қатар жайлы мектеп ұлттық жобасының екі кезеңін іске асыру барысы талқыланды. 208 мектеп 2023-те басталып, 2024-те аяқталуда. Екінші кезекте 151 мектеп салынуы тиіс. Олардың конкурстық рәсімдері осы тамыз айына жоспарланған. Қазіргі таңда бізде бұл жерлердің мәселелері шешілген
болды, бірақ екі жер бар, проблемалық сұрақтары бар, бірақ оған қарамастан біз конкурстық құжаттарды бәрін әзірлеп өтеміз. Соңғы 5 жылда елімізде кітап оқуға деген қызығушылық артқан. Кітапханашылардың айтуынша, баласын ертіп келетін ата-аналар көп екен. Сонымен қатар мектептерде де тиісті жұмыстар атқарыла бастаған. Тіпті балаларды көркем әдебиетпен қамту үшін мемлекеттік бағдарлама қабылданған. Толырақ тілші материалында. Я с 3 года начал ходить, когда была еще маленькой. И мне нравится читать про здоровье. Кішкентай Амаль биыл 7-де кітапханаға аптасына кемінде 3 рет келіп тұрады. Себебі үйдегі шағын әдебиет қорын түгел оқып тауысқан. Ал анасы баланың бұл қызығушылығы бойына адами қасиеттерді сіңіруге көмектеседі дейді. Это очень важно, потому что в школе... Кітап оқудың тәрбиелік мәні бар. Себебі мектеп бағдарламасында бәрін қамту мүмкін емес. Ата-аналарда кей құндылықтардың маңызын дұрыс жеткізе алмай жатады. Мұның бәрі кітапта бар. Әсіресе балалар әдебиетінде адамзатқа ортақ құндылықтар қарапайым тілде жеткізіледі. Яғни балалар бойына жылдам сіңіреді. Соңғы 5 жылда елімізде кітап оқуға деген қызығушылық артқан. Астанадағы нөмір 4-ші балалар кітапханасының мамандары осылай дейді. Бұған мектептер мен ата-аналардың тізе қоса әрекет етуі ықпал еткен. Вы знаете, сейчас немножко вкус поменялся. Қазір оқырман талғамы өзгерді. Балалар фэнтези комик жанрын, балалар детективтері мен қорқынышты әңгімелерді ұнатады. Дегенмен классикалық әдебиетке де сұраныс жоғары. Келушілер Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым қожасы» мен Мұхтар Әуезовтың «Абай жолын» іздеп жүріп оқиды. Қазір кітап клубтары да сұранысқа ие. Мәселен, Ойорда оқырмандар клубында бірнеше жас категориясына арналған топтар бар. Олар мектеп оқушылары жиналатын ұл ұстазы, 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер бас қосатын және ересектерге арналған топтар. Жақында Ойордалықтар жаңа жобаны іске қосуды жоспарлап отыр. Кішкентай балаларға арналған топтар, бұны біз қазір белгілі бір баспаханалармен бірігіп жасап жатырмыз. Солардың кітап балаларға арналған кітаптарын оқитын болады. Айына 2 кітап оқып бітіреді, аптасына 1 рет біз бекіткен мұғалім болады өзі. Сол балалармен, оқушылармен жиналып, сол кітапты талқылайды. Сонымен қатар, қазір Қазақстанда балалар кітапханасы бағдарламасы енгізілді. Жоба мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қолға алынған. Ол балалардың әдеби ресурстарға қол жетімділігін арттыруға және елдегі кітапхана білімін дамытуға бағытталған. Серік Селебайұлы, Ғалым Әбділахат, 24 KZ. Елордада қыркүйекте өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойындарына 1,5 айдан аз уақыт қалды. Дүбірлі додаға дайындық қызу жүріп жатыр. Еліміздің шет мемлекеттердегі дипломатиялық өкілдіктері спорттық шараны таныстыруды бастап кетті. Әзербайжаннан әріптесім Меруерт қанағатты тыңдайық. Тап қазір Бакудың кез келген сауда орталықтарына барсаңыз, қыркүйекте Астанада өтетін 5-ші көшпенділер ойындарының бейне роликтерін көруге болады. Мәселен, бұл жер Әзербайжанның ең ірі сауда орталығы Денис Мол. Туристердің дені осында табан тірейді. Я очень рада, что в Астане будут проводить. Астанада дүниежүзілік көшпенділер ойындарының өтетініне қуаныштымын. Бұл түрлі спорттық жарыс қана емес, көшпенділер мәдениетінің түбі бір түркі елдер арасындағы қарым-қатынастың нығаюы мен салт-дәстүріміздің жаңғыруына көмектеседі. Оларды барып тамашалап қайтсам ба деген ойдамын. Жергілікті арналарда халықаралық дода жайлы түрлі қызықты хабарлар таратып, барынша жарнамалап жатыр. Жалпы Бакудың 2,4 миллион тұрғыны бар. Дерекке жүгінсек, бұл елге жыл сайын 1 миллионнан аса турист саяхаттайды. Қазақстандық туристердің де саны артып келеді. Баку қаласына еңбек демалысына демалысқа келгенбіз. Осындағы ірі сауда орталықтарында көшелердегі LED экраннан біздің Астана қаласында өтетін көшпенділер ойын туралы роликтерді көріп жатырмыз. Бұл әрине көз қуантады, біз үшін үлкен мәртебе, қуаныш. Бұл жарнамалар әрине еліміз үшін, еліміздің имиджі үшін өте керек нәрсе, мол мүмкіндік, көптеген адамдар көруге себепші болады. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарын дайындау және өткізу жөніндегі дирекцияның мәліметінше, дүбірлі додаға Әзербайжаннан 8 сайыс түрінен 24 спортшы қатысады. Ең көбі қазақша күрес бойынша. Бұл спорт түрінен 18 палуан келмек. Туыстас елден көшпенділер ойындарына ерікті ретінде өтініш білдірген де баршылық. Меруерт қанағат, 24 KZ, Бакуден. Елорда көшелері таң сәріден қар балас. Кәсіпкерлер мен жастар күш біріктіріп, қалада таза дүйсенбі акциясын өткізді. Күл қоқыстан шаһардың орталығына емес, шалғайдағы тұрғын алаптарды тазарды. Мыңдаған адам қатысқан ауқымды шараға әріптесім Бекзат Аманов та барған еді. Тілшіміз тарқатады. Тазалық табалдырықтан басталады. Астаналық кәсіпкерлер ғимаратының айналасын жинап, жалпыұлттық таза Қазақстан акциясына қолдау білдірді. Шараға 2000 азамат қатысты. Нәтижесінде ірі сауда орындары мен базарлар қалдықтан тазарды. Бұл сенбілік бірлескен күш-жігердің айтарлықтай өзгерістерге әкелетін жарқын мысал болып табылады.
шағын орта және үлкен кәсіпкерлер, үлкен бизнес өкілдері бірігіп, әлеуметтік жауапкершілік пен азаматтардың санасының үлгісін көрсетеді. Осы себепті біз сенбіліктің барлық қатысушыларына үлкен рахметімізді айтамыз. Кәсіпкерлер қала ішінде қалдық теріп жүргенде жастар шаһар сыртына шықты. Елорданың да шеті күл қоқысқа толы екенін ешкімге жасырын емес. Әсіресе Көктал 2 тұрғын алабындағы жағдай күрделі. Сол үшін жасыл ел жасағы дәл осы аумақты таңдап алып 1,5 тонна қоқыс жинады. Жоба жетекшілері шаһар шетіндегі тазалық жалғаса беретінін айтады. Сыртқа аудандарға, сыртқы жерлерге көптеген мекемелер көп келе бермейді. Бұл жерде тазалау жұмыстары аздап ұйымдастырылады. Біз соған үлесімізді қосу барысында осы оқу жылы басталғанға дейінгі 42 айынғы Астана қаласының сыртқы жақтарына жинау жұмыстарын ұйымдастыратын боламыз. Кемелетке толмаған жастар Қазақстанның еңбек кодексінің заңнамасына сәйкес күніне 4 сағаттан көп емес, аптасына 5 күннен артық жұмыс жасамайды. Шаһар сыртындағы тазалық жұмыстарына 4,000-ден аса жас тартылады. Оларға жалақы төленіп, арнайы киім һәм қапшықтармен қамтылады. Тазалық ортақ игілік, жасыл ел жасағы жұмысты жалғастыруға дайын. Дегенмен ілкімді іске өзге сала мамандары да қосылса деген тілек бар. Бекзат Аманов, Ақылбек Есімсейітов, 24 кз. Ақпараттар легі осындай, сау саламатта болыңыздар.